Менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен осындай өте жұмсақ вареный сгущенка қосылған булочки дайындайтын боламыз. Менімен бірге болыңыздар. Ең алдымен 1 стакан жылы ашыған сүтімізді құйып, сүт, айран қолдана берсеңіздер болады. Дрожжи 3 қасық қантымызды саламыз. Жақсылап араластырып аламыз. Және 3 қасық ұнымызды салып, тағы да араластырып аласыздар. Бетін пищевой пленкамен жауып, 15 минутқа жылы жерге қойып қоямыз. Міне біздің қамырымыз осындай болу керек. Енді осыған шемішкен майы мен маргаринді екеуін араластырып қосамыз. Ұнымызды елеуіштен өткізіп отырып, аздап қосып, осылай жұмсақ қамыр илейтін боламыз. Қамырымыз дайын. Жылы жерге бетін жауып 1,5-2 сағатқа қоямыз. Қамырымыз осылай болып көтерілді. Астына ұнымызды сеуіп аламыз да қамырымызды салып, пышақпен біркелкі бөлшектерге кесеміз. Енді осындай қолмен домалақтар жасаймыз. Барлығын видеодағыдай жасап шығамыз. Мен мына жерге противеньге пергамент қағазын жайып дайындап қойдым. Нанымызды осылай салып, ішіне вареный сгущенканы салып, қолымызбен қайтадан домалақтаймыз. Вареный сгущенка салсаңыздар болады, шоколад салсаңыздар болады. Ішіне не қосу әркімнің өз еркінде. Бетін жауып 15 минут тындырамыз. Енді бетіне себу үшін присыпка жасаймыз. Ол үшін 3 қасық ұнға 1 қасық қантымызды қосып, араластырып аламыз. Және де 30 грамм майымызды қосып, қолымызбен үгітіп, ұнтақ жасаймыз. Міне осылай болып шығу керек, қыздар. Енді осыны нанымыздың бетіне себеміз қазір. Нанымыз біраз көтерілді. Осылай жұмыртқаны бетіне жағып шығамыз. Енді жаңағы дайындаған присыпкамызды себемізде 180 градуста 20 минутқа пісіріп аламыз. Біздің булочкеміз дайын, өте жұмсақ болып шықты. Каналға тіркеліп, колокольчикті басуды ұмытпаңыздар. Себебі алдағы шыққан видео рецепттер, мастер-класстар ең бірінші сіздерге барып тұру үшін. Сондықтан каналға міндетті түрде тіркеліп қойыңыздар.